Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы ажыратқыштар мен диалогты терезелер. Жалпы, графиктік интерфейсті қосымшалар құру барысында өздеріңіз білесіздер, белгілі бір тізімдерден таңдау мүмкіндігін беру қажет. Сонымен қатар, қандай да бір оқиғаларға байланысты диалогты терезелер қолданылады. Не осы виджеттерге қатысты мәселені айту үшін бүгінгі біздің қарастыратын төрт сұрағымыз мынадай көріп тұрғандарыңыздай. Тәуелді ажыратқыштар, тәуелсіз ажыратқыштар, диалогты түймелерді ұйымдастыру және месседжбокс әртүрлі хабарламаларды шығару мүмкіндіктерін қарастырамыз. Жалпы, тәуелді ажыратқыш дегеніміз не? Белгілі бір тізімдегі элементтердің ішінен бір ғана мүмкін болатын ажыратқышты белгілеу, яғни радио түйме қолдану мүмкіндігі бар екенін білесіздер. Тәуелді ажыратқыштарды құруда Python тілінде радио батон класының объектісі қолданылады. Яғни жоғарыда айтып өткеніміздей, бұл тәуелді ажыратқышта бір ғана түйме қосулы бола алады, және қалғандары біреуі таңдалғанда екіншісі сөндірілуі тиіс. Көріп отырғандарымыздай, радио батон класының тәуелді ажыратқыштарын қосу үшін мына мысалды қарастырайық. Радио батон класының объектісі құрылып тұрғанын көріп тұрсыздар. Радио батон. Бұның негізгі терезеге қойылып, және мұнда операциялық жүйенің мүмкін болатын түрлерін таңдау мүмкіндігін беріп тұрмыз. Мұнда ажыратқыштардың орналастырылуы және оның мүмкін болатын мәні айқындалып тұр. Бір топта бір айнымалы мәні анықталады. Радио 2 түймесінде радио түймесі таңдалса, бұның мәнінің бар айнымалысындағы бұның мәні 2-ге тең болады, яғни бастапқыда мәнін орнату керек. Ол үшін жаңағы бар объектісінің сет жиын бір айнымалысының мәні бар айнымалысының мәні 1-ге тең екендігін көріп тұрмыз міне сәйкестендіру арқылы. Енді тәуелді ажыратқыштар оқиғасының мәселесіне тоқталсақ, тік интерфейс-кітапханасында әртүрлі виджеттің күйін сақтауға арналған айнымалылар рөлін атқаратын объектілердің арнайы кластары қарастырылған. Мұндай айнымалылар мәнінің өзгерісі виджеттің қасиеттерін өзгертуге мүмкіндік береді және керісінше өзгертуін сақтайды. Мысалға, стринг бар жолдарға арналған, инт бар бүтін сандарға арналған, дубль бар бөлшек сандарға, булеан бар бөлдік мәндерді өңдеуге арналған класстар бар. Осы жоғарыдағы мысалда, жаңа көргендеріңіздей, жоғарыдағы мысалда міне инт бар класының қолданғанын көріп тұрсыздар, яғни бүтін сандарға арналған инт бар класы қолданылды. Егер int var класының объектісі мұнда шақырылғандықтан var деген int var класының объектісі құрылды және var айнымалысымен байланыстырылды. Міне көріп отырғандарыңыздай. Var айнымалысымен байланыстырылды оның адресі. Енді set әдісінің көмегімен бастапқы мәннен 1-ге тең мәні орнатылды. Яғни мәні 1-ге тең орнатылды. 3 радио түйме бір топқа тиістілігі анықталды. Мұны variable параметрінің мәні міне қойғанын көріп отырсыздар. Параметрінің мәні бірдей болып тұрғандықтан соны аңғарамыз. Ал value параметрінің мәні радио түйме тұрған жағдайда беретін мәнді білдіреді. Яғни сәйкес әр операциялық жүйесінің реттік нөмірі тәрізді қабылдауға болады. Set әдісі, мына көріп отырғаныңыздай, айнымалылар мәндерін орнатуға, ал get әдісі алдағы уақытта қолдануға қажетті мәнді алуға мүмкіндік береді. Set саймал мәндерін ұратуға, ал get әдісі алдағы уақытта қолдануға қажетті мәнді алуға мүмкіндік береді. Мысал қарастыратын болсақ, мына жерде ішкі программа display деген ішкі программа қолданылып тұр. Бұл ішкі программада var әдісімен get шақырып отырмыз. Мәндерін алдағы уақытта алуға, мына v айнымалысына, егер v 0-ге тең болатын болса, онда қолданушының қандай операциялық жүйе таңдалғандығын, ал V1-ге тең болса Unix-тің, ал 2-ге тең болса
макостың операциялық жүйесінің таңдалғанын айқындайтын экранға диалог мәлімет шығарады. Енді командалық ішкі программа қай операциялық жүйенің таңдалғанын айқындайды. Ал енді негізгі программада баттың классының командалық түймесін қоятын болсақ, осы баттың түймесін шақырған кезде мына жоғарыдағы құрылған дисплей функциясына сәйкестендірдік. Енді операциялық жүйенің таңдау программасының толық кодын қарастыратын болсақ, мінекей көріп отқандарыңыздай түкендер кітапханасы импортталды, dev cell жаңағы таңдау функциясын қойып тұрмыз. Бұл таңдалған операциялық жүйенің қайсысы екендігін анықтау мүмкіндігін береді. Анықтау мүмкіндігін береді. Әрі қарайтын болсақ, енді негізгі терезені құрып жатырмыз. Root TK классының объектісі, содан кейін жоғарыдағы айтқандай variable жаңағы int var классының элементін құрып отырмыз. Қасиеттерін жаңағы өзгертуге мүмкіндік беретін және жоғарыдағы айтқандай әрбір радио түймесін құрып оны жаңағы орнаттық, сол секілді R2, R3, 3 радио түймесін орнатқанымызды көріп отырсыздар. Содан кейін label белгілер объектісін құрып негізгі терезеде, оны да орнату арқылы енді біз негізгі терезені жариялаймыз. Сол уақытта тәуелді ажыратқыштары бар негізгі терезе құрылды және ол негізгі терезеде радио баттын жаңағы тәуелді ажыратқышынан таңдау операциялық жүйенің бірінің таңдалғандығы туралы сәйкес хабарланады болады. Программаның cell командасына сімен сәйкестендіргенін деп көріп отырсыздар, мұнда операциялық жүйе таңдалады. Мінекей тәуелді ажыратқышты осылай қолданамыз. Енді тәуелсіз ажыратқышта көшетін болсақ, тәуелсіз ажыратқышты құру үшін check button классы қарастырылған Python тілінде. Мұнда бірнеше мүмкін болатын ажыратқыштарды бірнеше үн қатар таңдауға болады, яғни әр жалаушасының мәні сәйкес өз айналысымен байланыстырылады. Оның мәні on value қосылған және off value ажыратылған опциялармен анықталады. Міне жоғарыдағыдай сыбыр және С2 бүтін мәнді классының жаңағы мәндерін анықтауға екі кластың объектісін құрайық және сол секілді тәуелсіз ажыратқыштардың екеуін чекбаттың классынан айқындайық және ол негізгі терезеге отырылады. Оның текстік мәніне тізімнің бірінші элементі, ал жаңағы variable айнымалылық мәніне сыбырындағы жаңағы мәндерінің классын сәйкестендірсек және оның қосулы ажыратулы түрін айқындаймыз. Міне off value ажыратылған түрінде сөйтіп екі тәуелсіз ажыратқыш құрдық. Тәуелсіз ажыратқыштарда таңдау жасалған жағдайда оқиғаларды өңдеу жағдайына қарайтын болсақ, түйме жалаушылар таңдалуы бір-бірінен тәуелсіз орнатылатын болғандықтан олардың әрқайсысына айнымалы объект анықталуы тиіс. Тәуелсіз ажыратқыштар арқылы операциялық жүйенің таңдау мысалын жоғарыдағы қарастырайық. Ол үшін негізгі кітапхананы ашамыз түкендер. Негізгі терезенің объектісін құрдық мінекей және var 0, var 1, var 2, string var типті жолдық, яғни жолдарға арналған мәндерден тұратын жаңағы виджеттің қасиетін өзгертуге келетін айнымалылар мәнін анықтайтын кластың объектілерін құрайық. Егер жалауша қойылған болса, бұл шайнымалыға on value мәні орнатылады, әйтпесе off value деп атырмыз. Міне үш тәуелсіз жаратқыш. Екі тәуелсіз жаратқыш. Мұнда көріп отырсаңыз, жаңағы үш тәуелсіз жаратқыш. Мына жерде екі болу керек. Windows 12 жоғарыдағы көрсетілгендей, мына таңдалған мәннің string бар болғанын байқасаңыздар, мына жерде сандық емес жолдық мәні қойылғанын байқап тұрсыздар. Offline on off value
10 балл ойы болған кезде минус таңбасының қойылғанын көріп отырсыздар. Енді listbox тізімді құрып, осы тізімнен тізімді құрып, осы тізімнен негізгі терезеге орналастырып, биіктігін анықтадық. Енді мына жаңағы сәйкесінше V0, V1, V2 мәндері үшін мына V0, V1, V2 де мында болашақта алатынын айқындадық. Және мындағы тізімге мен көріп отқандарыңыздай мына мысалды жоғарыдағы операциялық жүйелерді таңдау мүмкіндігінің реті секілді қарап алыңыздар. Мынау командалық түйме қойылғандығын айқындау және экранға жариялағанын түсіну қиын емес. Ендігі келесі тақырыбымыз диалогты терезелер. Диалогты терезелерге қатысты әңгіме айтатын болсақ, диалогты терезе қай уақытта қажет? Диалогты терезе графикті интерфейсті қосымшаларды құрған кезде, қандай да бір жағдайға байланысты, немесе файлды ашу, немесе қандай да бір шрифттен таңдауда диалогты терезелер қолданылатынын білесіздер. Стандартты диалогты терезелер көмегімен графиктік интерфейсті кез келген қосымшада оқиғалар жеңіл ұйымдастырылады. Python-да әртүрлі диалогты терезелер сайланған және олар тікелей кітапханасында қарастырылған, қолдану үшін модульді импорттаған жөн және мына жерде мысалға файлға қатысты қарастыратын болса, Tkinter классының field dialog мүмкіндігін шақырып тұрмыз, импорттап именно файлға қатысты әдістерін шақырып тұрмыз, ашып тұрмыз кітапханасын, негізгі терезені орнатқаннан кейін ask open field name жаңағы файлдың атын ашуға қатысты немесе жазуға қатысты ask save field name объектісі құрылып тұр классының, және root main loop дейтін болсақ, онда файлға қатысты екі диалогты терезе құрылады да программа орындалған кезде бірінен соң бірі экранда пайда болады. Root қалмаса да экранда пайда болады, оны жабу барысында қателік туындайды. Сондықтан диалогты терезелерді қажеттілігіне қарай қолдану жолын программалайтын болсақ, міне жолдық редакторды қойып отырмыз және оны экранға орнаттық, негізгі терезені аштық және файл input кітапханасын импорттадық, Tkinter кітапханасының ішінен файл диалогты аштық. Енді op объектісін құратын болсақ, ask open как файлды ашу классының объектісін құратын болсақ, онда infill input классының input op әдісін шақырған кезде осының мәні ақиқат болатын болса, онда көпжолдық редакторға файлдың элементтерін біртіндеп орналастыру мысалы міне алдарыңызда тұр және негізгі терезе жарияланды. Сонымен қатар Python тілінде MSBox мүмкіндігін әртүрлі хабарламаларды шығаруға қолдануға болады. Бұл Tkinter MSBox модулінде диалогты терезелер тобының тағы бір түрі бар. Жаңағы жеңіл хабарламамен жаңағы кез келген әрекет оқиға қолданушының әрекетіне байланысты программа үзілмес үшін таңдау мүмкіндігін береміз. Жаңағы жұмыста аяқтарда жаңағы редактордың қандай түрін қолдану деген сияқты мысалға не ask ask yes no, ask info екі әдісі бар. Міне мына екеуінің қолданылу мысалдары осындай. Жалпы диалогты терезе мен ажыратқыштар туралы көп нәрсе айтуға болады, бірақ қысқаша дәрістің мағынасы міне осындай. Қалғанын сіздерге ұсынылған әдебиеттерден талқылап білімдеріңізді жетілдіреді деп ойлаймыз. Таңдағандарыңызға рахмет. Міне әдебиеттер толы ұсынылып отырған конспектілер білімдеріңізді толтырады деп сенемін. Қошлықта болыңыздар.